қазақстанда судьяларға қатысты арнайы жедел іздестіру шаралары тек бас прокурордың санкциясымен ғана жүргізілетін болады сенаторлардың айтуынша бүгінде құқық қорғау органдарының судьяларға ықпал етуінің өз тетіктері бар олар қылмыстық іс қозғамай ақ кез келген судьяға қарсы арнайы жедел іздестіру шараларын жүргізуге құқылы бұл үшін облыс прокурорының санкциясын ала береді жеке өмірі жайында мәлімет жинайды алайда бұл судьялардың ой, олардан қорқуына негіз болып отыр сол санкцияны тек бас прокурор беруі керек деп санайды депутаттар сенат қазақстан республикасының сот жүйесі және судьялардың мәртебесі туралы конституциялық заңына өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы конституциялық заң жобасын мақылдады қазақстанда судьяларға құқық қорғау органдары тарапынан қысым жасалады бұл судьяның дербес шешім қабылдауына кері әсер етеді дейді депутаттар сот жүйесі мен судьялардың мәртебесі туралы конституциялық заңға сенаторлар өзгеріс енгізді енді судьяларға қатысты арнайы жедел іздестіру шаралары тек бас прокурордың санкциясымен ғана жүргізілетін болады сенаторлардың айтуынша бүгінде құқық қорғау органдарының судьяларға ықпал етудің өз тетіктері бар олар қылмыстық іс қозғамай кез келген судьяға қарсы арнайы жедел іздестіру шараларын жүргізуге құқылы бұл үшін облыс прокурорының санкциясын ала береді жеке өмірі жайында мәлімет жинайды әрине бұл жағдай судьяларға жасалған қысым болып табылады себебі судьялардың олардан қорқуына негіз бар судьяларға қатысты арнайы жедел іздестіру іс шараларын санкциялауды облыс прокурорынан бас прокурор деңгейіне беруде қандай нәтижелер күтілуде сіздің ойыңызша бұндай өзгеріс белгілі бір сыбайлас жемқорлық әрекеттерін әкеліп соқтырмай жоғарғы сот өкілінің айтуынша құқық қорғау органдары тарапынан қысым көрген судья тәуелсіз шешім қабылдай алмайды сол себепті санкция беруді тек бас прокурор деңгейінде шешу әділетті болар еді жергілікті соттарға осы күштік органдар тарапынан қысымдық көрсету олар сол органдардың жетегінде кетіп айыптау бағытында қалып қоятының бір дәлел деп отырмыз одан жойылу керек біз. себебі тыңдау жеке өміріне араласу ол әрмен істі нәтижеге жеткізуге құрал ретінде пайдаланып отыр оны жасыру қажеті жоқ ол жағдай орын алуда жағдай қандай басқа елдерде салыстырып бәрін көрдік өзіміздің тмд елдерінде тоғыз мемлекеттің ішінде алты мемлекетте осындай санкцияны соттар өздері береді жоғары тұрған тек үш елде ғана Беларусия және қазақстан өзбекстанмен тек осы санкция мәселесі прокурор деңгейінде қалған сондай ақ іс жүргізу заңнамасын жетілдіруге және сот жүйесін реформалауға қатысты жобада сот төрағаларын дауыс беру арқылы сайлау көзделген аудандық соттарды сайлаудан бастамақ сенатор андрей лукиннің айтуынша аудандық сот төрағаларының сайланбалы элементін енгізу сот жүйесіндегі ашықтықты қамтамасыз етеді бұл мәселені заңгерлер қауымы кәсіпкерлер судьялар көптен бері көтеріп келеді бұл тек шалғайдағы және шағын соттарға ғана қатысты емес ел астанасы мен облыс орталықтарындағы соттарға да қатысты мәселе сот билігінің өзі кандидаттарды ұсынып беделді судьяларға өзін өзі ұсынуды сұрайды бұл ашықтықты арттырады және мансап жолын айқынырақ етеді дейді депутат әселім қалкен ахмедияр ілиясов тк қырық екі телеарнасы астанадан